Елімізде президенттің өкілеттілігі қысқарып, парламенттің рөлі күшеймек. Бүгін Қасым Жомарт Тоқаев халыққа жыл сайынғы жолдауында саяси жүйені жаңғыртуға қатысты шенеуніктер мен депутаттарға көп міндет жүктеді. Қоғамның үніне құлақ асатын мемлекеттің депутаттары ешкімнен қымсынбауы керектігін ашық айтты. Ауқымы жағынан кең, мән мағынасымен ерекшеленген мемлекет басшысының бұл жолдауы елдегі басқару жүйесін түбегейлі өзгертеді деген сенім бар. Ел билігінің супер президенттік басқарудан бас тартуға не себеп? Тілшіміз Гүлбағда Қайратқызы толығырақ айтып берсін. Мәжілісте бүгінгідей абыр-сабыр күнде бола бермейді. Шенеунік пен депутат біткен бүгін президенттің жаңа Қазақстан жаңару мен жаңғыру жолы атты жолдауын тыңдау үшін парламенттің отырыс залына асықты. Қасым Жомарт Тоқаев жыл сайынғы жолдауын күз мезгіліне жоспарлайтын. Бұл жолы ел үшін маңызды жаңа реформаларды жылдың басында жариялауға бел буыпты. Парламенттің ғимаратына ағылған шенді шекпенділер халық қалаулылары отырыс алдында алдымен жіті тексерістен өтіп, түрегелбеттерін, киімдерін дұрыстап, ұялы телефондарын арнайы жәшіктерде қалдырды. Осылайша еш нәрсеге алаңдамауға бел буған саяси элита бүгінгі отырыстан жаңа дүниелерді күткені көрініп ақ тұрды. Ол болды да. Үкімет пен парламент мүшелерін, қоғамдағы белсенді азаматтарды тегіс жинаған мемлекет басшысының бүгінгі жолдауы саяси жүйені өзгертуге, экономикалық сектордағы ахуалды жақсартуға бағытталған. Саяси жаңғыру стратегиясын ескере отырып, экономика мен мемлекеттік басқару саласында реформалар пакетін әзірлеуге шұғыл түрде кірісу керек. Жаңа Қазақстанның іргетасы саяси және экономикалық реформалардың үйлесімінде қалануы керек. Ол еліміздің қадамдап алға жылжып, азаматтарымыздың өмірінің деңгейі артуына мүмкіндік береді. Дегенмен көпірме сөзі жаны сүймейтін Қасым Жомарт Тоқаев өзгерісті президенттің өкілеттілігінен бастады. Күшті президент ықпалдың парламент есеп беретін үкімет қағидатын басшылыққа алатынын ескертіп, мемлекет басшысына келіп тірелетін дүниелерден біртіндеп бас тарту қажеттігін айтты. Мен үшін мемлекеттің ұзақ мерзімді мүддесі биліктің қосымша мүмкіндіктеріне және уақытша ықпалына қарағанда әлдеқайда маңыздырақ. Сол себепті мен Аманат партиясының қаңтар айындағы съезінде ұйымның төрағалығынан биыл бас тартатынымды мәлімдедім. Партияның мемлекеттік аппаратқа кірігуіне мүлдем жол бермеген жөн. Саясаттағы монополия түрлі әлеуметтік кеселді туындататыны және мемлекетті дағдарысқа ұшырататыны анық. Саяси үстемдікке барынша шектеу қою қажет. Яғни президент өзінің өкілеттілігін атқару кезеңінде партияға мүшелігін тоқтата тұрмақ. Мұндай өзгеріс саяси бәсекені арттырып, барлық партияның дамуына бірдей жағдай жасайды деген сенімде. Дәл сол сияқты орталық сайлау комиссиясының есеп комитеті мен конституциялық кеңестің төрағалары мүшелері міндетті түрде партиядан шығады. Билік тамыр таныстыққа да тоқтау салмақ. Басшылық лауазымда отырып, туыстарын қызметке тартуға енді тыйым бар. Президент өкілеттілігін біртіндеп қысқарта отырып, парламенттің рөлін айтарлықтай арттырмақ. 49 депутаттан тұратын сенатты жасақтау тәртібі және оның бірқатар функциясы қайта қаралады. Бұған дейін әр өңірден 2 сенатор сайланды және президент 15 сенаторды тағайындайтын. Енді президенттік квота қысқарады. Қазақстан халқы ассамблеясы 5 депутатты ұсынып қана қояды, ал мәжілісмендерге артылған жүк 2 еселенді. Біз Қазақстан халқы ассамблеясының мәжілістегі квотасын жоямыз. Менің ойымша, бұл саяси жағынан да, заңдық тұрғыдан да дұрыс қадам. Бұл квота сенатқа ауысады және 9-дан 5 депутатқа дейін кемейді. Соның нәтижесінде мәжілістегі депутаттардың жалпы саны азаяды. Мұндай өзгеріс түрлі этностық топтарға мандат беріп, олардың үні жоғары палатада естілуіне мүмкіндік жасайды. Жалпы сенаттың жоғары палата ретінде жұмыс істеуін дұрыс әрі орынды деп санаймын. Мемлекет басшысы сенаттың заң қабылдау құқығын мәжіліске берді. Сонымен қоса төменгі палата республикалық бюджеттің сапалы орындалуына бақылауды күшейтеді. Есеп комитетінің орнына құрылатын жоғары аудиторлық палатаның жаңа төрағасы мәжілісмендер алдында жылына 2 рет есеп беруі тиіс. Тоқаев сайлау жүйесін жетілдіруде пропорционалды мажоритарлы үлгіні пайдаланып көруге кеңес берді. Мәжілістің депутаттық корпусының 70% пропорционалды, 30% мажоритарлы тәсілмен жасақталатын болады. Мажоритарлы сайлау бұл өте дұрыс, өйткені партия
партия тізіміне кіре алмаған, немесе көңілі толмаған жеке тұлғалар бар. Солардың өздерінің қоғам алдындағы міндетін, ойында жүрген мақсатын жүзеге асқыруға үлкен мүмкіншілік деп ойлаймын. Қоғамда таралған қос палатаның таратылуы мүмкін деген қауесет шындыққа жанаспайтын болып шықты. Өйткені бүгінгі президенттің ауқымды бастамаларын жүзеге асыруға парламентке жарты жылдай уақыт керек. Оны тек қазіргі депутаттар іске асыруы қажет. Президент анық айтты ғой. Бұл бастамалар жүзеге асыру үшін конституцияның кем дегенде 30 бабына өзгеріс енгізу қажет болады. Және де қосымша тағы да 20-ға жуық заңдарды қабылдау керек. Яғни бұл ұзақ жұмыс болады. Заң шығару процесінің қалыптасқан регламентін ескерген өзінде бұл кем дегенде бір жарты жылдық жұмыс. Партияларды тіркеу рәсімі едәуір жеңілдейді. Тіркеу шегін 4 есеге 20 мыңнан 5 мың адамға азайтқан жөн. Өңірлердегі өкілдер саны 600-ден 200 адамға төмендетіледі. Партия құру үшін азаматтардың бастамашыл тобының ең төменгі саны 3-тен 1-ге, яғни мыңнан 700 адамға азаяды. Сондай-ақ құрылтай съезін өткізуге және филиалдарды құруға берілетін уақыт көбейеді. Сайлаушылардың бірыңғай электронды базасы жасалады. Гүлбағдат Қайратқызы, Асылхан Сәменбетов, КТК.